Ассалаумағалейкум. Әдетте қазақ елге пайдасы тиіп, халқының кәдесіне жарап, өнегелі, үлгілі ісімен көріне білген азаматтарын ардақтап, өзіміздің ауылдың баласы, елдің баласы деп құрмет білдіреді, ыстық ықылас танытады, іш тартады. Сондай азаматтың бірі Қазақстан жазушылар одағының мүшесі, сатирик жазушы, алаштанушы Табыл Құлияс елдің баласында. Аға, енді ауыл елден сәлем алып өзіңізге үнемі қалың ойдың үстінде жүретін сырбаз кісімен сырласу үшін арнайы келіп отырмыз. Қуатты барсыз ба? Алла берген қуатты жасап отырмыз ғой. Соңғы жылдары сталиндік зұлмат заманда қуғын сүргін көргендер туралы табаныңыздан тозып, ақпарат деректерді жинадыңыз. Ресейдің біраз қалаларында болып архивтерді қопардыңыз. Енді сол қандай тың деректерді жинадыңыз? Енді мысалы біздің қазақ елінің басынан 4-1 аштық өтті. Үлкен нәубет бұл Сталин басқарған саяси бюроның кешірілмес кінәсі. Мынау француздың Изабеле деген тарихшысы жазады. Қазақстан халқының 80% қырылып қалды, салдары геноцидтен асып түсті дейді. Менің әлемдік статтың есебінде 1897 жылы қазақтардың саны 10 миллион болған. Ал әрбір шаңырақта 7 адамнан болған. 200 ұру бәрін талдап жазылған нақты дерек бұл. Өйткені біз патшалы Ресейге жаңа салық төлейтін болғаннан кейін, олардың салық жинаушылары әрбір төбедегі қазақтың үйінде жатып, қазақша біліп келіп, есептерін нақты жүргізген нәрсе. Сол уақытта қазақтар саны өзбектерден 5 есе көп екен. Ал енді қазір өзбектеріміздің өзі 35 миллионға жақындады. Ал қазақтар 18 миллионға азар-азар жетіп жатырмыз. Сондықтан сталиндік зұлматтың қазақ халқына тигізген зардабы кешірілмес, тарих кешірілмес кінә. Ал енді мен осы негізгі тақырыптарымның бірі осы 4-1 аштық зұлматы мен Ресейдің ондаған қалаларын араладым, архивтерін тінттім. Сонда көптеген деректерді жинап, 43 кітабымның сол көбі осы қуғын сүргін аштық тақырыбында. Мысалы, Ресейде де аштық болған. Ресейде де мысалы 1922 жылды Сталин мынау Сібірге келіп, Барнауылға жаңағы жер орта теңіз арқылы 12 мың трактор әкелгенін айтады. Оның Ресей менен Украинаға бөліп бергенін айтады. Сол уақытта сол жаңағы Барнауылдағы халықтар аштыққа ұрынып жатқанын жеткізеді. Аштық деген нәрсе адамның миын жоқ қылады ғой. Қастары, адамның көзінің қастары бір-біріне кіріп кетеді екен. Сосын ашыққан адамдар не болса соны жей береді. Жаңағы дәрігерлер сол жаңа Сталинмен кездесуде айтқан, мынау әйелдерін сойып жеп жатыр, қыздарын сойып жеп жатыр. Ал енді кейбіреулері жаңағы шіріп кеткен шошқаны жеп жатыр. Содан неше түрлі ауру тарады. Мынау Қазақстанда аштық үлкен күшпен басталып жатыр. Мына солтүстік Сібірге мысалы ондаған мың халық келіп, балаларының өзі жаңа әке-шешелер өліп қалып, балаларының өзі жетім қалып, Сепкірайдың сол уақыттағы секретары Эйха деген болған. Сол жаңағы қазақша 3 диктом ашқанын сол неде пленумда мәселе қылып көтереді. Дерек оның ішінде жаңағы зұлмат жылдар деп жатырмыз, ақсирақ аштық және жаппай жаһандық соғыс тұтқындарын қудалау, осының барлығы бұл күні сіздің шығармаңыздың айнымас арқауына айналып отыр. Енді сол тарих топырағының астында қандай ащы шындықтар қалды? Ащы шындықты айтқанда мысалы Голошокин Сталинге хабарлама жасайды. Мынау қазақтар тағы халықтар екен, мен кіші октябрьді жүргізіп жатырмын. Ал енді қазақтар ас ішкенде қасықпен шаншық ұстауды білмейді, қолымен ішеді. Сосын есік терезе салып, үй салуды білмейді. Қыс болса жаңағы тышқан сияқты жерді қазып, жерге кіріп кетеді деп жазған. Бұл ұлтты қорлаудың кәдімгі сұмдық қасіреті. Голошокиннің жазған хаты. Ал енді осындай хаттардың бәрін енді кітаптарыма енгіздім. Бұл келер ұрпағымызға жаңағы ұмытылмас үшін қазақтың басынан өткен қасірет, әрбір бұтасының несінде түбінде қазақтардың өліп жатқанын суреттейтін деректер деп есептеймін. Аға, енді Қанжоса ғасыр, қан кешу, қырғын, осы 3 кітапта да осы әңгімелер қамтылды ғой, осы деректер? Әрине қамтылды бәрінде де. Мысалы мен
Айтар едім, мынау патшалық Ресей кезінде Ресейдің патшасы Екатерина Орынбордың Неплёев деген губернаторына хат жазады. Мынау қазақтарды жерінен қазақтарсыз тазартып өту үшін бірін-біріне өшіктіріп, жаңағы етін жеп, сүйегін далаға тастағандай өшіктір дейді. Екінші, қазақ сұлтандарының жаңағы бір-біріне өшіктіріп, қастандырып, халқын қырғандай қылып өшіктір дейді. Үшінші пунктында айтады Екатерина, қазақтар жаңағы қалтасынан пышағын шығармасын, шығарса салады дейді. Өйткені Екатерина қазақтардың тағдырын, қазақтардың мінез құлқын соған қарағанда жақсы білген ұқсайды. Ал қазақтар осы кезде мынандай мәтел қалдырған. Қазақтар тіріде бірінің етін бір жесе де сүйегін далаға қалдырмайды деп. Аға, қанжоса ғасырыңызда Әбіш Кекілбай өткенімізді жандырып, өшкенімізді тірілтеуге септігін тигізген тәуелсіздікті құрметтеуге үлес қосқан туынды деп баға беріпті. Енді осындай сіздің шығармаларыңызды неге мектеп оқулығына пайдаланбасқа? Енді оны мынау енді президентіміз рухани жаңғыру туған жер бағдарламасы арқылы жаңа қозғалып жатыр. Ал енді оған дейін біз енді 20 жыл, 25 жыл басқаша экономикалық шаруашылықтарды, республикамыздың барлық көлемдеріндегі өндірістерді соны дамытуменен ғана келдік қой. Міне енді рухани жаңғыруға байланысты енді енгізулеріне мүмкіндік туып отыр. Енді оны әрбір жердегі жаңа басшылар бәрі ойланатын шығар. Ал енді мен өткен жылы осыдан 1-2 жыл бұрын Уфа қаласында болдым. Солардың архивінде отырғанда оларда да ашық болған. Оларға жаңағы жерорта теңізі арқылы азық-түлік келіп, жаңағы тегін асханаларда ашық құрынған халықты азықтандырып отырған. Сондай жағдай Қазақстанға бірде-біреуіне қол ұшын берілмеген. Ал енді сол Уфада жаңағы байқағаным, әрбір жазушының әрбір мектепте мұрағат музейлері бар. Кітаптары қойылған. Сол кітаптар бойынша жаңағы оқушылар конференциясын өткізеді. Бұл жаңағы башқұрт тілін сақтауға да көмектеседі. Ал енді бізде де толып жатқан мектеп бар. Ал енді солардың бәрінде мысалы Ақтөбеде мектепте мысалы Тобық Жармағанбетовтың, Сағидың, Тақауияқтановтың кітаптарын жаңағы мектептеріне қойып, соларға оқушылар конференциясын өткізсе, бұл үлкен қазақ тілін меңгеруге де жеңілдік болады. Ал және ұрпаққа біздің алдымыздағы толқын ағаларымыз бен әкелеріміздің атқарған істері, жазған шығармаларын ұрпақтан ұрпаққа жеткізуге көмектеседі. Осы мәселелер енді рухани жаңғырудың өзі сұранып тұрған мәселесі. Оны енді билік біледі ғой, билік осы мәселеге көңіл бөлсе жақсы болады. 45 деректі хикаятты жинақтаған жұмырда шымыр еңбек қан кешуді қалай тағаттауып жаздыңыз? Енді ол өзі архивте отыру мен үшін жаңағы архив ашылған сағат жаңағы 9 болса, соны отырам, соны кешкісін жауып шығам. Түскі әлгі тамақ ішу дегенді ұмытам. Өйткені архивтегі әрбір дерек маған қымбат. Сол деректерді жинаудың арқасында ғой, енді Әбіштің жаңағы халық сөз жазғанында менің сол кітабымды бұл саяси памфлет деп бағалады бір жағынан. Ал енді ол өткен қоғамның жақсылықтары да бар, оны да ұмытпауымыз керек. Ал жамандықтарын мына қазіргі қоғам қайталамас үшін, сақтандыру үшін өте керек дүние. Сондықтан әрбір дерекке мен мұқият қарап, мұқият жазуға тырыстым. Табыл аға, ашаршылық ұлт мінезін өзгертті ме? Бірден бір өзгертті. Сосын мына отарлық езге өзгертті. Әлі күнге дейін біздің кез келген жерде, кез келген елде бірімізді біріміз көре алмаушылығымыз бар. Бірімізді біріміз күндеуіміз бар. Бұл баяғы отаршылық езгіден, одан кейінгі коммунистік жаңағы қоғамның езгісінен пайда болған дүние. Ал оны өшіру үшін біраз уақыт керек әлі. Ол уақытқа біздің ұрпағымыз жетеді ғой деп үміттеміз. Адам өзі үмітпен өмірге келеді, үмітпен өмірден кетеді ғой. Алаш ардақтылары мен ашаршылықта мыңдап қырылған қазақтар кім? Енді оның мысалы мысал айтайын мен. Мынау Мирзиян келіп елді басқарды ғой. Мирзиян келіп елді басқарғанда қазақтардың жаңағы оқығандарын, дана ойларын жинап, халық комиссарлығы қылып тағайындады. Бұл әлемде арыз беріп тағайындаса,
арыз бермей тағайындаса, мысалы, сол тағайындаған адам кінәлі. Қылмыс жасаған. Сонда бірден бір жаңағы Есқараев қана республиканың прокуроры Мирзаянға мынандай сұрақ қояды. Ал енді біз екеуміз ғана жауаптасуымыз керек, басқа кісіменен менің шаруам жоқ дейді. Өйткені сол жаңағы әлемдік заңдылықты айтқысы келді Есқараев. Сен мені жұмысқа тағайындадың ғой. Алдымен сен менің жауапкерімді білсең, неге жұмысқа тағайындайсың? Сен жауаптысың деп отыр ғой. Ал енді 70-ге халық комиссарлар қазақтарды ғана іріктеп жинап алып аттырып тастады Мирзаян. Ал енді ол ұмытылмайсын дүние. Мысалы, Ақтөбеден Құлымбетовтің көшесі тұр. Құлымбетовтің туысқандары мысалы Орысқа қаласында тұр. Әлі күнге дейін Орысқа қаласындағы туысқандары жылап еңірейді. Ана Құлымбетовтен қалған тұқымдарға біз әлі күнге дейін қорқып қатыса алмай отырмыз. Бұл несі? Сталиндік жаңағы үреймен басқару саясаты. Халықты үреймен басқарып, енді ол ана Барнауылда 22-ші жылы пленумда айтады. Біз әлемдегі елдерден 50 жыл кейін қалдық. Сондықтан оларды қуып жетуіміз керек дейді. Сондықтан жаңағы үреймен басқару бұлардың негізгі саяси бюроның мақсаты болды. Ал енді ұлт үшін еңбек етіп жүрген тұлғалар мен еңбеккерлер кім ескерусіз қалып жүрген? Ол енді жетеді ғой олардың. Айта берсе, әр ауылда, әр ауданда. Мысалы, мен Ойыл ауданында тудым. Ойыл ауданында әлемге танылған, одаққа белгілі ондаған данышпан даналарымыз бар. Ал енді солардың жаңағы аттарын қазір ауылдағылар біле ме, білмейді. Өйткені оны жаңағы рухани жаңғырту керек. Ана аудандық әкімшіліктің маңына сол ана Қойшығұловтан бастап Займоллинге дейін ана ұлы тұлғаларымыздың бейнелерін баспасына жаңағы әлгі сол тұғырға орнатып ескерткіштерін қоймай ақ қойсын, мрамор тастарға жаздырып қалдырса артық па? Осы мәселе облыстың барлық жерлерінде бар. Қазақстанның барлық жерінде, мына оңтүстік облыстарға риза боламын мен. Көптеген өздерінің әлгі тұлғаларының бәрін жағдайларын жасап, музейлерін, мұрағаттарын ашып, сол кең көлемде насихаттап жатыр. Ал енді біздің батыс әлі күнге дейін қозғала қойған жоқ. Облыс деңгейінде құрмет көрсетіліп жатыр, бірақ республика деңгейінде қандай құрмет көрсетілуі керек? Мысалы, ана облыстың, ауданның адамдары қол жинап, мына республикалық орындарға жазса, президентіміздің өзі қарсылық болмайды оған. Мысалы, әлемдік тарыдан рекорд жасаған Шағанақ екен президентіміз жақсы біледі. Көшесін сұрап жазса, кім қарсылық білдіреді? Кім қарсылық білдіреді? Осы Астанада көше жетеді ғой. Сол көшелердің біріне Шағанақ Берсейіптің ескерткішін қойса, көшелерінің атын нетсе, артық па екен? Бұл келер ұрпаққа, мысалы, мен Уфада болғанда Ақтардан әлі күнге дейін өнім алып, соны өндірістік негізде дамытып отыр. Ал Шағанақтың тұқым астығы жоқ деп біз аузымызды қушөппен сүртіп отырмыз. Ал енді Башқұртстан деген Ақтөбеге тиіп тұрған жоқ па, таяқ тастам жер? Неге соны нетпейміз? Неге сол аналардың істері, тәжірибелерін үйренбейміз? Аға, енді сатираға қарай ойсайықшы, сатирадағы сіздің қалдырған қолтаңба қандай көзі қарақты көрермен әлі күнге неге сіздің шығармаларыңызды іздеп оқиды? Енді сатира деген бұл ауыр жанр ғой. Ол енді кезінде мынау кеңес заманында сатириктер, 40 республикада сатириктер болдық. Ал жасыратын жоқ, әйтеуір сатириктердің 2-3 жыл сайын кітаптары да шығып тұрды. Оның ішінде мен енді пелотон жанрында, памфлет жанрында көбірек жұмыс жасадым. Мына 3 томдығым шықты, 3 томдығымда да сол памфлеттерім бар, жарық көрген. Ал пелотондарым бар. Енді шындықты айту деген жақсы ғой. Бірақ адам шындыққа жеткенмен ақиқатына жете алмайды ешқашанда. Ал енді қоғамда болып жататын келеңсіз құрылыстарды шындықпен көрсетудің өзі қоғамның дамуына үлкен әсер етеді, үлкен пайда келтіреді. Мысалы, Алматыда мен телевидениеде жебе деген сатиралық тележурнал жүргіздім. Біз қаншама елімізге проблемалық нәрселер, тіпті одаққа проблеманы өзекті мәселелерді көтердік.
кезінде. Олардың жаңағы орындалу қорытындысын тексеріп, сол ақпараттарды беріп тұрдық. Ал осындай жағдай бәрі сатириктердің міндеті. Ал енді қазір сатириктер азайып кетті. Өйткені мына қоғамда сынды жаңағы дұрыс түсінбей ме, не болмаса сынды елегісі келмей ме, осындай жағдайда тұрмыз. Бірақ бұда өтпелерге сатира келеді ғой. Маркс айтқан, жаңағы әрбір газеттегі пелетон, бір пелетонның өзін газет деп бағалау керек. Сондықтан қазіргі уақытта кемшілігіміз жетеді. Өз кемшілігімізді өзіміз айтпасақ, еш уақытта біреудің айтқаны бізге жақсы болып пайда болмайды. Сондықтан қоғамдағы кемшілігімізді өзіміз ғана айтуымыз керек. Өзгеге жеткізіп сақтандыруымыз керек. Олар пелетонның кейіпкерін сен түрмеге жабу емес, не басқа әлемге көшіріп жіберу емес, оны жаңа басқадан сақтандырып, анау өзіне, сен мына қателігіңді мойында, қателігіңді түзет, адам қалпына, қоғамдың бір перзенті қалпына келді айту ғана ғой. Бұл күні 80-нен ассаңыз да әлі күнге дейін тыңсыз ізденіс пен шығармашылықты әлі күнге жалғастырып келе жатырсыз. Шаршамайсыз ба? Жалпы қуатты күш қайратты қайдан аласыз? Бұл күш қайратты енді Алланың бергені шығар. Енді мен мынау 2 жыл болды, ауырып қалдым. Айтпегенде мен мынау Тобыл, Шіләбі, Қорған қалаларындағы архивтермен байланыс жасап отырғанмын. Сол жерден біраз деректерді алсам деп, қазір жасым келсе де, соның аяққа басып, былай денсаулығымды түзеп алсам, сол мұрағаттарды қарасам, сол жерлерден тағы бір тың деректер тапсам деп ойлаймын. Енді қалам ұстағаннан кейін адам қаламсыз жазбай уақыт өткізудің өзі де бір тірі өлік сияқты көрінесің. Сондықтан жазамыз. Мен мысалы жақында ғана Заман Қазақстанға жаздым, анау сұмырай келсе соғырыйды деп. Ойыл өзені бұрын жайыққа құйылған. Ойыл өңірінде дүниеге келген перзенті бұл күні ойылдағы қандай мәселе алаңдатып жүр? Бұл мына қазақта бір мақалы бар, ақыр заман болғанда су тартылады деп. Ойылда ақыр заманның болғаны біраз уақыт болды. Ондаған көлдер кеуіп қалды. Қамыс басып кетті. Анау жайыққа дейін құйылатын ойыл өзені тартылып бара жатыр. Мен Тасшағыл дейтін Қызылқоға ауданының кеңшарына бардым. Сол жерде құмға сіңіп ойыл бітті. Бұрынғы жайыққа құйылатын өзен. Ал енді осы өзеннің басы мына Уфаның қасындағы Орал тауынан 3 өзен ағады. Ақ өзен, Қара өзен, Қызыл өзен деп аталады. Осы өзендер Орыс жерінің Орынбор, Шіләбісін басып өтіп, Қазақстанға мына Орыс күнің түбіндегі Қызылтауға келіп тоқтайды. Ал енді Қызылтаудан бірнеше тараулар бөлініп, мына Ойыл өзенінің жаңағы мына Мұғалжар бұлағына қосылады бұрын. Мұғалжар бұлағының суымен қосылып, Ойыл мына Шығанақ Берсейіттің уақытында жыл сайын тасып тұрды. Сол дәреже бер жағында сол басын табу өзенінің, оның аяғы қай жерде бітті, қай жерде тосқауыл бар, қай жерде суды жібермей отыр. Осының бәрін зерттеп есептейтін жаңағы Ойылда сушы жоқ. Ойылда құлық жоқ. Сол өзеннің құрып баратқанын көріп отырып, жаны ашитын бірі жоқ. Ал енді мен туған жерімді жамандауға тиісті емеспін, бірақ бұл өзекті проблема ғой. Ал енді су болса, су мұра дейді ғой қазақ. Адам малды өседі, егінді өседі, шаруашылықта жақсарады. Барлық жағдай суға байланысты ғой. Ал енді қуаңшылық бітсе, ол не болады? Мысалы, Ойылда кезінде Жолмырзаев Байсалбай деген хатшы болды, ұзақ жыл басқарды. Сол Байсалбай алғашқы күнінен бастап қолға алған жұмысы сол аудандағы барлық саққозды көгалдандыру болды. Қазір барлық саққоздардың орталықтары жасыл желекке бөленіп тұр. Ал енді сол Байсалбай жаңағы саққоздарды көгалдандырып болумен қатар, ана Ойылдан Шуарғытқа дейінгі жолдың айдау жол қойын. Екі жағына ағаш ектірді. Мен әдейі бір сапарда жол жүріп, соланы жол біткен енді. Ешкім жүрмейді ол жермен.
бірақ жолдың екі қапталындағы жаңағы егілген ағаштар жайқалып. Алғаш еңбек жолыңызды Ойылдық аудандық газетінен бастадыңыз ғой? Аудандық газеттен бастадым мен. Аудандық газетте біраз жыл жұмыс жасадық. Енді біз ол уақытта редакторымыз алғашқыда Самат Мұхамбеталин деген болды. Одан кейін Жұмағалиев Нұрымжан деген болды. Мен енді сол уақытта газетте жауапты хатшы болдым. Сол фельетон жазып жүрдік қой сол уақыт. Енді ұзақ жылдары бойы осы Қазақ радиосының Торғайдағы меншікті тілшісі де болыпсыз. Иә, 20 жылда істедім Торғайдағы меншікті тілші болып. Қазақ радиосы мен телевидениесін қатар атқарып отырдық. Ол уақытта Жәнібек деген біздің хатшымыз болды, идеология бойынша. Журналистерді жақсы пайдаланды. Бүкіл аудандарының бәрінде мұрағат музейлерге журналистер жаңағы біріндеп ауылда, елде қалған дүние мүліктердің бәрін жинап, кәдімгі мұрағат ашып, үлкен шаруаларды тындырды Өзбекәлі Жәнібек. Астана сіздің көз алдыңызда бой түседі аға. 20 жылға жуық уақыт осы Астанада, Елордада тұрып келе жатырсыз. Елорда жазушыға несімен жақты? Енді бұл біріншіден ата-бабаларымыздың осы қазақ халқының, қазақ елінің астанасы осы болсын деп ұлы тұлғаларымыздың бәрі емеурін жасаған. Оны енді тарихтан бәріңіз де білесіздер. Сол мынау Тәшеновтің уақытында, мысалы Хрущев заманында біздің 5 облысымыз Россияға кетіп қала жаздады. Тәшеновтің арқасында сол 5 облыс қорғалып қалды. Тәшенов туралы айтыр кітаптар шықты, насихаттау бар. Одан кейін мына екінші Нұрсұлтан Назарбаев президентіміз осы Астананы өте бір орынды етіп жасады, іске қосты. Өйткені республикамыздың мына жан жағына жол жүруіне де, экономикалық байланыстарына да бәрінде де орталық. Сондықтан Астана, біз енді алғашқы осы Астанаға мен ана Торғай облысы жабылғаннан кейін 1988 жылы келдім. Келгеннен кейін мұнда жаңағы біраз жаңағы әкімшіліктерінде бәрінде де сол қазақ аз, 25-30% ғана қазақтар болды. Ал Астананың көшелері бәрі жаңағы неше түрлі өзендеріне дейін сасып жатты, жасаратын. Ал енді қазір адам танымастай әлемдік қалаға айналды. Бұл президентіміз Назарбаевтың арқасы. Соның әлгі мүгірсіз жаңағы барлық жермен байланыс жасап, іскер жұмыс жасауының арқасы. Мысалы мен осы Астананы жаңағы орналастырар кезде бір жаңа шетел журналистерменен Назарбаевпен бірге 2-3 күн жүргенім бар. Сонда Францияның Кемпл деген Австралияның телевидениесінің журналисі болды. Сонымен әңгімелескенде жаңағы Назарбаевқа президенттеріңіз сіздердің халқыңызды әлемге танытады деп айтқан сөзі есімнен кетпейді. Ал енді сол Кемплдің көрегендігі шығар. Әлемнің барлық елінде болдым. Сіздердің президенттеріңіз өте құпты, өте іскер деп бағалағаны мен кітаптарымда да жаздым. Сатираға қалай келдіңіз? Сары тіс сатирашы мәртебесіне қалай жеттіңіз? Мына Ойыл ауданында айтқыштар көп. Ауылда туып, ауылда өскеннен кейін кішкентай кезімізден ел ауылда мысалы Майлепес дейтін айтқыштар болды мысалы. Ол кісі жаңағы біресе Молтовпенен Мәскеуге барады, біресе Тегеранға біресе кетіп баратады. Біресе Крупскаяның үйіне барады, жаңағы үйіндегі бір алақандай кілемін сол Крупскаяның берген подарок сыйлығы деп айтады. Осында ел арасындағы айтқыштар сол сатираға демеу болған болуы мүмкін. Өйткені сол уақытта мен қазір қайран қалам. Енді мен әлі көп сөйлеме дейтін бір сатиралық айтқыштар туралы кітабым шықты. Сонда сол айтқыштарды 37 жылдың өзінде бірде-бір айтқышты жаңағы жазалап соттамапты. Мысалы Торғайда мысалы Жолдас деген айтқыш болды. Сол Жолдастың айтатыны бар.
менімен байқап сөйлесіңдер. Мен Сталиннің бір жағында, бірде оң жағында отырам, бірде сол жағында отырам дейді. Жолдас Сталин дейтін бар, сосын Сталин жолдас дейтін бар ғой. Сөйтіп, сондай жаңағы оқиғалардың бәрі сол сатираға келді ғой. Сосын біздің өзі қазақтың мына мақал мәтелдері болсын, сосын жырлары болсын, қайсында да сатира, юмор басым ғой. Біз юморға жақын халықпыз ғой. Біз туралап айтпаймыз ешкімге. Қызым, саған айтам, келінім, сен тыңда деп сөйлейміз ғой. Сондықтан жаңағы бәрі сол сатираның келуімізге жол ашқан болуы. Соның ішінде филетон жанрына бейіміңіз бөлек. Филетон деген жалпы не? Аға, филетонды кімдер жазады? Бүгінде жазып жүргендер бар ма? Бүгінде жазып жүргендер жоқтың қасы ғой. Филетон ауыр жанр. Бұл жаңағы адамның көрініп тұрған халыққа келтіретін зияны, көрініп тұрған мінін дөп басып айтып жазу деген өте жазған авторға да зиян. Кеңес үкіметі кезінде орталық комитеттің қаулысы болды. Егер филетоншы өтірік жазатын болса, сол филетоншы жазалансын деген. Сондықтан бір жағы жазаны да күтіп жүресің. Өйткені, мысалы, мен енді Ақтөбенің өзінде де біраз филетондар жаздым. Сол уақытта жаза екі жаққа бірдей қаралады. Ал енді сенің кейіпкерің жазаланып кетсе тіпті жақсы, ол газеттерге өз хабарын береді. Ал жазаланбай қалып, сенің сөзіңнен қателік тауып атса, автор жауапты. Мысалы, мен сондықтан әрбір филетонға кемінде 300% дерек жинап аламын. Сол 300% деректің бір сол 50-60, кейде 100% дайын ғана пайдаланам филетонға. Өйткені анау ертең филетон жарық көргеннен кейін ана адам қорғану үшін тек қана филетонда жарық көрген жаңағы қателіктерге ғана басымдық беріп, мынаны мен істеген жоқпын, мынаны мен ұрлаған жоқпын деп шыға келеді. Сол уақытта 200% жаңағы тұрған менің жасырып тұрған деректерімді жаңа қоя берем. Мынаны да сен істедің бе? Мынаны да сен істемедің бе? Сосын ол уақытта қолхат, фото, суреттердің бәрін өзіміз нетіп отырдым. Қолхаттарын жайнап көрсетіп, мына қолхатты білесің бе? Деген сияқты. Аға, енді сіздің өткен кезеңдерде сатирадағы даралығыңызды, қарым қабілетіңізді көрсеткен кесілген бұрым, шегі, үрей, қоңыраулы күлкі грамы деген еңбектеріңіз, хикаяттарыңыз жарық көрді. Енді осы сатирадағы осы әңгімелеріңіз сатирадағы қандай сипаттармен дараланады? Енді сол жаңа филетондарымды ол уақытта енді газетке байланысты ғой. Газеттің жанры болғандықтан көптеген нәрселер айтылмай қалады. Оларды мен газетте шыққан нелерді, деректерді, жаңа филетондарды, тақырыптарын өзгертіп, кейіпкерімді жаңа типтендіріп, ақмылтық 1, ақмылтық 2 дейтін 2 томдық шығардым. Енді оқушылар енді орынды бағасын берді оқығандары. Өйткені жаңағы кейіпкерлерімді өзгерттім ба, аты жөнін, жерін өзгертесін. Сатиралық әңгіме негізіне қарай бұрып шығардым. Бұл енді қоғамда кейбір қылмыскерлердің айнаға қарағандағы бет-әлпеті сияқты болып көрінетіндей етіп қайтадан өңдеуге тырыстым. 2 том. Сосын одан кейін мемлекеттің сұрауымен жегі құрт деген. Сосын мұна жаңағы жалмауыз, осылардың бәрі жаңа қайтадан өңделген. Сол уақытта Алматыда телевидениеде сатиралық тележурналдың 30 нөмірі шығардым. Осылардағы кейіпкерлерімді жаңағы басқаша жаңа түрлендіріп, өңдеп қайтадан шығарған дүниелер. Енді 2012-13 жылдары жарық көрген еңбегіңіз, ол жыланның тілі, миға қойылған бомба, таңдамалы шығармалар жинағы берекелі еңбек деп айтуға болады. Енді осы шығармадағы кейіпкерлерді, өзекті, арқауды әңгімені қайдан аласыз? Енді сол алғы өзімнің бұрынғы жазған шығармаларымды, сосын жаңағы
қойын дәптерлерімнің бәрін жинап жүрдім. Кейбіреулері шықпай қалды. Мысалы, кеңес заманында мына фельетон болсын, басқа сатиралық шығарма болсын, жаңа таңдау, талғау деген де болды ғой. Мына тақырыпты жазуға болмайды, мына тақырыпты жаңағы айтуға болмайды деген сияқты цензура болды ғой. Соған байланысты көптеген кейбір шығармаларым қалып қойды. Солардың бәрін қайта өңдеп, қайта тірілтіп, сол өткен заман мен қазіргі заманның арасында салыстырып, шендестіріп, былайша айтқанда. Осыларды сол шығармаларға іріктеп енгіздім. Енді мынау романдар, менің «Қара терең» дейтін романым шықты. Бұл үлкен, ол жөнінде кинода түсірілді, мына Торғай жерінде. Үлкен дерек, бұл КГБ-нің сол уақыттағы зерттеу дерегі болатын. Осылардың бәрін кеңес үкіметінде жариялай алмадым да, соны кейін жаңағы сол деректерді кітапқа айналдырдым. Ал ол үлкен жаңағы, мен романның өзіне тақырып қойып жазам. Өйткені қазір романды әлгі бас алмай оқитын оқушы аз. Сондықтан бір тақырыпты жаңағы оқушы жақсы көріп ұнатып қалса, кітапты түгел тауысуға дейін барады. Сол себептен енді әлемдік әдебиетте де бұл бар тәжірибе ғой. Сондықтан жаңағы тақырып қойып, әрбір шығармама сол оқушыға ыңғайлы болу үшін. Аға, айтыңызшы, адам сатирик болып туа ма, әлде қалыптаса ма? Ол енді қалыптасады ғой негізінде. Енді сатирик болып, енді туу. Сосын әр жағында бірдеңе бар ғой. Мысалы, менің арғы тегім Жиенбет Батыр ғой. Жиенбет Батыр нағыз сатирик қой. Есім Ханға айтқан сөздері деген керемет қой. Мен Жиенбет Батыр туралы романым шықты. Аға, осы Жиенбет Батыр туралы романыңыз туралы сұрайыншы. 16-17 ғасырларда өмір сүрген, сол уақытта дүниеге келген тұлға ғой, көрнекті тұлға. Осы романыңызды жаңалықты дүние деп айтуға бола ма? Енді мұнда біраз жаңалық нәрселерді қостым. Өйткені мынау Орбұлақ шайқасына қатысты ғой. Сосын Орбұлақ шайқасында мына мен президентімізге тарихты бәрін жақсы білетініне, сол Орбұлақ шайқасында 20 тонналық таста батырлардың бәрі жазылған ғой. Сол Жиенбеттің аты аталмай бара жатыр екен. Соны президент айтқан, Жиенбет Батырды неге жазбадыңдар деді. Ал енді Жиенбет Батыр осы Орбұлақ шайқасында Есім ханның жаңағы адамдарымен бірге окоп қазып соғысуды осы Жиенбет Батыр бастады деген бар. Ал енді жаңағы әлгі шұқырға белгілі жасырынып тұрып, садақпен жаңағы немен жаудан. Енді өйткені 30 000 әскерді 600 батырлар жайпап тастау мүмкін емес қой. Осы оқиғалардың бәрі, мысалы, жаңағы орыстың жазбаларында, мына Орбұлақ шайқасы орыстардың Куликова шайқасыменен пара-пар деп жазғаны бар. Осылардың бәрін енгізуге тырыстым. Аға, енді талантқа ғана тиесілі көркемдік элементтерді қайдан аласыз? Енді оны оқу керек қой. Сосын қазақ өзі тілге бай қалыппыз ғой. Сосын елді өстік, елді аралап жүрдік. Мысалы, біздер журналистер, мен радиода істесем де, телевидениеде істесем де, газетте істесем де, біз мына кеңседе отырып, не болмаса бір орында қозғалмай отырып материал жазған жоқпыз. Біз ауыл елді аралап жүрдік қой. Сол ауыл елді аралап жүргенде талай айтқыштармен кездестік қой, талай әңгімелерді естідік қой. Мысалы, мына бір ғана не айтайын, мына табиғаттың кереметтігін біздің аталарымыз бәрі біліп кетті ғой. Табиғатпен бірге жасаған халықпыз ғой. Мысалы, бір адам қайтыс болады елде. Соғыс уақытында ғой. Содан жаңағы енді жуып тазалау үшін көлдің құрағын жайып, жаңағыны жуып атқан кезде жаңағы адам, маған не істеп жатсыңдар деп басын көтеріп алады. Ал енді осындай оқиғаны естідің бе? Сонда қазақтың жаңағы айтатын сөзі бар ғой. Мына өлгенді тірілтетін табиғат екен ғой деп. Көрдіңіз бе? Осындай нәрселердің бәрін елден алдық қой. Елдің сөзі, елдің жаңағы оқиғалары бәрі жадымызда болды ғой. Енді осы оқиғаны, деректі, нақты материалдарды сын сықақ тілінде
қалай әдемі етіп, бейнелетіп жеткізуге болады? Әрбір жазушының өзінің шеберлігіне байланысты, ізденісіне байланысты. Сосын жаңағы өзі кейде мына кейіпкерім, кейіпкерімді мен көрмей жазбаймын. Мен осы пелотондан менің диплом қорғадым. Сонда ұлы сатирик Қожакеевтің айтқаны бар. Сен пелотон жазатын кейіпкеріңнің үйіне бар дейді, бірақ тамақ ішпе дейді. Үйіне бар, оның тұрмыс тіршілігін, оның мінез құлқын біл дейді. Міне осы мәселені біз жаттап, жаңағы тәжірибемізді қолданып өстік. Сіз айтқан жалмауыздар, жылан тілділер, иттің де иті дегендер кімдер аға? Қоғамда қазірде де бар ғой. Қазірде де мына жемқорды айналайын деп айта аласың ба? Осы енді шенділер, мемлекеттік қызметкерлер, лауазым иелері осы сатириктердің сөзінен, сынынан имене ме? Қазір көңіл қаншалықты көңіл аударады? Білмеймін. Имену үшін елінен имену керек, ағайын туысынан имену керек алдымен. Отбасынан имену керек. Балаларынан имену керек. Мектепке бара жатқан балалары солардан имену керек. Солардан ұят, қорқу керек, ұят көріп. Сонда әлеуметтік кесел дегеніміз осы ма? Әлеуметтік кеселдің көкесі осы. Ал мына қазір түрмелерде, мен осында Ақмолада 1-2 түрме бар. Кейде әлгі аяйсын ғой түрмеде отқандарды. Кітап апарып берем, солармен әңгімелесем. Сонда сұрайым, мына түрмелерде кімдер отыр? Шопанның, механизатордың, құрылысшының балалары отырған жоқ па деймін. Күлет маған. Ең жаңағы төмені бұрынғы кеңес заманындағы биліктің басында жүргендер аға дейді. Сонда бұл әлгі жемқорлық деген отбасынан басталып тұр. Солардың тұқымынан тұқым қуалап жатыр. Ал енді неге шопандар өздерінің әлгі қорасын бекітіп, қойын алдырған шопандардың балалары неге түрмеге түспейді, неге жемқор болмайды? Ұят бар. Азға шүкірлік бар елде. Арамдықты білмейтін аңқау жастардың миына жегі қырт болып түскен дін бұзушылықты, сананы улаушылықты миға қойылған бомба деп айтамыз ба? Әрине. Өйткені бұл әлгі діннен адасудың өзі үлкен қылмыс, былайша айтқанда. Мен Ақтөбедегі жағдайды білемін мен. Жаңағы дін бұзарларменен мешітке де барғам. Қалтамда кішкентай магнитофон бар. Солармен сөйлескім. Кең қияққа дейін барғам. Олар не істеді? Олар күндіз мешітке барады, кешкісін джип машина, қару жарағы бар. Түтікпен өтіп жатқан мұнай өнімдерін тесетте бензовозға құйып алады да Өзбекстанға, Ауғанстанға жөнелтеді. Ақша қалтада. Темір ауданында бір дәнекерлеуші жылап тұрып айтты маған. Мұны сол иттер дейді, ең болмаса сол жерге бір ағашпен бітеп кетпейді дейді. Мен таңның атысы, күннің батысына дейін мотоциклмен жүріп, сол тесіктерді дәнекерлеймін дейді. Осы оқиғаларды мен көзіммен көрдім. Ол деген жаңағы сақалдары бар өздерінің. Ал мешітке барады, жаңағыдай қылмыс жасайды. Бұл қалай деуге болады? Бұл Құдайдан безген деуге болады. Былайша айтқанда Құдайдан безген. Сақалды қазақ қай уақытта қойды? Сақалды 60-тан асқасын қойды. Неге? Ол 60-тан асқандан кейін баласына билігі келмей қалды. Жан ұясына билігі келмей қалды. Айбары бітті еркектің. Сосын барып жаңағы айналадыңдар, ең болмаса сақалым сипа деп қорлану өміріне келді. Міне сақалды сол уақытта қойды. Президент қанша рет айтты осы неше түрлі сақал жөнінде. Мен түрлі сақал бар деген пелотонда жаздым. Ешкім қыңбайды. Бір діннен безіп кетсе, оны қайтару өте қиын. Ел ішіндегі ешкі бас кім ерте туып кеш қалған? Ол ешкі бастар өзінің кім екенін білмейтіндер.
өзім, мен осы адаммын ба, кісімін бе, осы бет-әлбетім адамға ұқсай ма, мен осы жан жағымдағы адамдар мені қалай көреді, мені жексұрын көре ме, әлде азамат көре ме деп ойлай білмейтіндер нағыз ешкібастар мені. Аға, тіс неге қышиды? Тіс қышитыны жаңағы жамандық іздейді ғой, зұлымдық іздейді. Тісін қайрайды ғой жаңағы біреуге, өшігуге, содан кек алуға, бір ата кегі бардай жаңағы өкпелеп, көрместей болып кетуге. Қазақта мақал бар ғой, әй, сен итпен босаға да көрісерміз дейді. Соған дейін баратын кектіліктің не керегі бар қазаққа? Кектіліктің не керегі бар? Бәрінде кешіріп отыру керек. Кешірімді болмаған адам өзін өзі өлтірген адаммен бірдей. Аға, енді кісі мінезіндегі күлкіні таптыңыз ба? Кісі мінезіндегі күлкілер жетіп жатыр енді. Мен осы университетке түспестен бұрын мынау театральныйға барып бақсынап көргенмін. Сонда экзамен алып отқан жаңағы ұстаз маған айтты, театрға келіпсің, қандай талантың бар деді. Сосын оған айттым, мен күле алам дедім. Қанша түрлі күлкің бар деді. Ойбай жетеді, менде 100-ге жуық күлкім бар дедім. Міне, ал күле білу дегеннің өзі өнер. Ал күле алмайтындар да көп қой. Алдымен күлу үшін адам өзіне күлу керек. Өзінің кемшілігіне күлу керек. Сосын барып өзгенің кемшілігін көріп, одан түңілу керек. Оған күлу емес, түңілу керек. Ал күле алмайтындар кімдер? Енді күле алмайтындар жаңағы әлгі. Осы қазақтың мақалы бар, жарлы байға жетсем, бай құдайға жетсем дейтіндер, ол өмір күле алмайды. Өйткені оның ойында бары жаңағы байлық қуу ғана. Ат басында алтын арқалаған аталарымыздың басы қайда қалды, аяғы қайда қалды. Соның бәрін есепке алмайтындар ғана. Тексіздік тағы да күшейді, үрейім осы депсіз. Неден үрейленесіз? Ой, бір шетелге еліктегіш ұрпақ келіп, есігімізді қақпай кіріп жатыр. Содан үрейленемін. Жас ұлғайған сайын өмірде тәтті болады дейді. Өзіңіз айтқан ажалдың 3 белгісінен өттіңіз бе? Енді 3 белгісі көрініп отыр ғой. Қазір енді бетке әжім түсті, шаш ағарды, тіс түсті, қазір бір тіс жоқ. Оның үстіне жаңа таяқ ұстадық. Бұл кәріліктің жаңағы ең сол жеткен шегі. Ал тіл сайрайды, қолдан келер дәрмен жоқ. Ал мынау шал келе жатыр екен, мынау үлкен кісі келе жатыр деп жаңағы сыйлайтын ұрпағымыз азайып бара жатыр. Біз мынау салт санамыздан, ұлтты сыйлайтын мәдениет ғұрпымыздан айырылып бара жатырмыз. Қайтсек еркектікті сақтап қаламыз. Ол қиын шаруа. Қазірдің өзінде елімізде 15%-дай белсіз жігіттер жүр. Мына әйелдерге заң көп. Қорғауға, еркектерді қорғайтын заң жоқ. Біз көптеген кейбір мына өндіріс орындарында, мына радиакциясы мол жерлерде жас жігіттеріміз жүр. Олардан біз айырылып қаламыз ба деп қорқам. Сондықтан мына заң керек еркектерді қорғайтын. Қаншама шалдар қазір отбасында ие бола алмай, мына айбары түсіп, төмендеп, кеңес үкіметінің бір керемет адамды кешірмес алалы, қазақтардың еліне арақты үйіп төгіп берді, еркектердің беделін төкті, дымын қоймай төкті, айбарын жоқ қылды. Мысалы, жаңағы мас болып тұраңдап ән жерде мін жерде жатқан еркек, ол семьяға берекет берген жоқ. Осының бәрі келді де еркектің айбарын жоқ қылды. Қазір өзі көріп отырсың ғой, әйел дауысты еркектер толып жүр. Мына әншілердің өзінде еркек дауысты әншілерді таба аласың ба? Сондықтан бұл мәселе үлкен әлемдік күрделі мәселе. Аға, осы Ақтөбеге бұрындары жиі келіп тұратын едіңіз, қазір енді үлкейдіңіз, бірақ дегенмен хат алмасып, хабарласып тұратын шығарсыз. Енді Ақтөбедегі жазушылардың ортасы қандай? Әдебиетке қызығып жүрген жастарға қолдау көрсетіліп жатыр ма біздің өңірде? Қолдау көрсетіліп жатқан жоқ қой, бұрында көрсетілген жоқ. Енді Ақтөбеге өкпе жоқ. Ол Ақтөбені күні кешеге дейін
орыс тілдері басқарды. Орыс тілдер, оларды қанша сен қазақтың салт санасын, ұлттың әдебиетін, мәдениетін сақта деп, оларға айта алмайсың, жеткізе алмайсың. Сосын, енді қазір мына облыстағы газеттер бар, телевидение, радио бар. Ауылдағы жастарды Ақтөбеден талант шыққан жазушылар көп. Осы Ақтөбеден өскен Өтежаныңда, Есенбайыңда бәрі де мынау Алматыдан барып, Алматыда жұмыс жасап, жазушылардан өтті ғой. Латын әліпбиі әлемдік әдебиетке жол аша ма? Неге жол ашпасын? Латын әрпі бұл енді өйткені қазір балалардың көбі ағылшын тілінде оқып жатыр. Медицина түгелдей сол латын әрпінде. Ол біздің бабаларымыз, ағаларымыз сол латын әріптермен жұмыс жасаған. Сондықтан латын әрпі таза әріп. Оны қазір осы замандағы техникалық дамыған заманда кез келген кітапты да сол латын әрпіне аударып бере алады. Бұл сонда латын әрпімен шыққан кітабымыз мысалы 1,5 миллиардтай мұсылмандардың бәріне тарап кетеді ғой. Олар оқиды мысалы. Соңғы шыққан 2015 жылғы шыққан кітабыңыз «Қағазы қайық». Осы кітабыңызды жазғанда не арқау болды? Қарасия не жазды? Бұл мынау әлемде қазір неше түрлі оқ-тұмсықтар жетеді, неше түрлі қару жетеді. Осы қару, бұл енді бір жаңағы аллегориялық шығарма ғой. Осы қаруларды қазір айға жапондар, америкалар барып қоныстанып жатыр. Қонақ үйін салып, тіпті жерден жаңағы өсімдіктерін апарып өсіріп жатыр. Ал енді сол менің кейіпкерім айға барып, жаңағы әлемдегі бүткіл жойқын қаруларды залалсыздандырады. Осыған оқиға тіреледі. Ана түгел қарулардың бәрі залалсызданады. Сөйтіп жаңағы әлгі қарумен қорқытушылар жаңағы аймандай болып, беттері шейдей болып отырып қалады. Деуді соны көздеу. Бұлайша айтқанда фантастика сияқты ғой. Қазаққа таныс Табылдың шаңырағында кімдер тұрады аға? Менің енді балаларым бар, 2 қызым, 1 ұлым бар ана жерде. Сосын 2-3 немереміз бар, 1 немереміз Казмедияда істейді. 2 немереміз 4-ші класста оқиды, біреуі ағылшын класында, біреуі орыс класында. Олардың өздерінің мысалы жаңағы домбырамен әуестігі бар, сосын суретпен әуестігі бар балалардың. Өсіп жатқан балалар, олар. Орындалмай жүрген қандай арман тілегіңіз бар? Оның енді мынау әлгі қазақта мақал бар, кәрі жасқа тоймайды, мешкей асқа тоймайды. Мына қартайған сайын адам жарық дүниені қимайды. Ал мына 1-2 шығармам бар, соны жаңағы көзім түзеліп жазсам деймін. Ол Айбалта деген шығарма, негізі мынау Ойыл ауданы Қаракөл менің туған жерімде болған оқиға. Ол адамдардың біреуі Құлсарыда қайтыс болды, балалары, немерелері бар. Біреуі Жамбылда, Мойынқұмда немерелері, анау-мынаулары бар. 37-нің зобалаңы ғой. Сол мәселелер, сол енді сол романымда шығарып нетсем деп ойлаймын. Табылаға бүгінгі әсерлі әңгіме, келелі сұхбатыңызға көптен көп рахмет айтамыз. Күш-қуатыңыз сарқылмасын, аман есен қазақ халқына қызмет етіп жүре беріңіз деген тілек айтамыз. Рахмет. Атамекенге жиі ат басын бұрып, елдің қажетіне жарап, адамдарына қолғабыс етіп отыру парыз. Кім-кімде өскен, өнген ортаға бүйрегі бұрып, көңілі елжіреп тұратыны анық. Ел үшін еңбек етіп, халқына қызмет қылған Табыл Құлияс біздің осындай мақтан тұтар елдің баласы. Оның бүгінгі берген сұхбаты, туған жерге деген құрметі, ыстық ықыласы, суымас сағынышы. Елдің балалары есен жүрсін, есендікте жүздескенше.